Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алмат Хамид. Бүтін бір ауылға жарық барды, ол Көксу аудандағы Ақша Тоған ауылы. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен көше жарық шамдары орнатылды. Кішігірім ауылдың 2,5 шақырымына жеткізілді. Ауданда қолға алынған ірі жобаның бірі Балпық би ауылындағы ауыз су жүйелерін ауыстыру. Қазіргісі 50 жылдан бері қолданылып келеді. Жаңалау жұмыстары мамыр айында басталып, бюджеттен 1 миллиард 200 мың теңгеден аса қаражат бөлінген. Бүгінде 60 адам жұмыс істеп жатыр. Оның 42-сі жұмыспен қамту орталығынан жіберілген. Ал бас мердігер құрылысшы ТБС жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 15 майда басталған су жүйесі қазіргі күні 2,5 километр жүргізілді. Ары қарай жүргізіліп жатыр. Негізі 36 километр жүйеде бар. 36 километрді саламыз. Оның ішінде 18 километрі тек көшелермен жүретін үлкен магистральдар. 1164 үй қамтамасыз етіледі сумен. Ескі жүйенің қорлығын көріп келген тұрғындар риза. Енді сәл шыдасақ еш қиындықсыз суға қол жеткіземіз. Көшелердің асфальт төсеніштерде ауысады деп отыр. Ескі жүйелер жиі бұзылып қолданыстан шығып қалатын. Біз осы ауылда 25 жылдан бері тұрамыз. Менің атам айтып отыратын, бұл жүйелер 50 жылдан бері қолданыста деп. Көшелер қазылып қолайсыздық туғызып жатқанына қарамастан, біз өте қуаныштымыз. Рахмет. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Амангелді ауылындағы мәдениет үйі де күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Мердігер Монолит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыста 50 жұмысшы бар, 29-ы жұмыссыздар қатарынан алынған. Алдағы уақытта бұл тек мәдени ошақ емес, сонымен қатар сауықтыру орталығы болмақ. Себебі спорт залы мен фитнес те бірге ашылмақ. Одан бөлек би, конференц залы мен кітапхана кабинеттері болады. Барлығы заманауи үлгіде жабдықталады. Тіпті түрлі шаралар өткізуге қажет аппаратураларда жобада қамтылған. Ғимараттың қасбетімен аула сабаттандырылады. ШТО «Монолит» выиграла данный конкурс. Жоба құны 405 миллион теңге, аумағы 1700 шаршы метр. Ғимараттың шатырынан бастап түгел ауыстырылады. Өрт қауіпсіздігі датчиктері, бейне бақылау камералары орнатылады. Сонымен қатар жанынан арнайы қазандық саламыз. Тағы қосымша жұмысшылар тартылады. Жұмысты түгел белгіленген уақытта аяқтаймыз. Ал аудан орталығы Балпық би іргесіндегі Ақша Тоған ауылына жарық барды. Центральная және Виноградова көшелеріне жарық шамдары орнатылып жатыр. Бас аяғы 60-дан шам қойылады. Жұмыстың 95% аяқталған. Мұнда да жұмыспен қамту орталығы арқылы 5 адам жұмыспен қамтылды. Жалпы ауданда 26 жоба қолға алынды. Бөлінген қаражат 3 миллиард 288 миллион теңге. Алмат Хамид, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданы. Заң бәріне ортақ. Бағынбағандар жазаға тартылады. Қапшағай қаласында төтенше жағдай мен карантин кезінде бірнеше заң бұзушылық анықталды. Жергілікті полиция қызметімен 262 әкімшілік хаттама толтырылды. 252-сі әкімшілік жазаға тартылды. 9-ына айыппұл салынып, 3-і қамауға алынды. 10 құжат қысқартылды. 230-ына ескерту берілді. Сонымен қатар жуырда шаһарда тексеріс жүргізілді. Қала әкімі қасына жаннан құрылған мониторинг топ түнгі рейдке шықты. Қалалық сес мамандары, ішкі істер, кәсіпкерлік бөлімінің өкілдері сағат 10-нан 2-ге дейін карантин жағдайында жұмыс істеп тұрған нысандарды қарады. Түнгі кафе, клуб, мейрамханалар мен караокелерге барып, тыйым талаптарының орындалуын бақылады. Заң бұзу фактілерін тіркеп, ескерту жұмыстарын жүргізді. Сегодняшний мероприятие у нас идет карантин по Алматинской области. Поставлен санитарного врача. Рейд жұмыстарының барысында 12 объект тексерілді. 12 объектің ішінде заңды сақтайтындар, заңды сақтамайтындар анықталды. Оның ішінде кальян шегу деректері табылды. Маска тақпау, санитайзерларды орнатпау деректері анықталып жатыр. Егер ары қартай осындай карантиндік режимді сақтамайтын жағдай болатын болса, заң аясында қатаң шаралар қабылданып, тіпті заңды өрескел бұзылып отырған нысандар жауға дейін предписание жазу мүмкіндігі бізге қарастырылып отыр.
Айта кетейік, соңғы екі аптада Қапшағай қаласында коронавирус жұқтырғандар саны көбейген. Науқастардың басым бөлігі қалада тіркеліп отыр. Эпидемиологиялық ахуалдың өршуіне байланысты қала билігі күнделікті мониторинг жасап, аурудың таралмауын қадағалауда. Шартарапқа шулы жасайық. Бүгінде әлемде 7 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. COVID-19 инфекциясына қарсы екпе табылмайынша Филиппинде мектептер ашылмайды. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Олар қазір білім берудің өзге амалдарын қарастырып жатыр. Яғни оқушылар сабақты радио, теледидар және заманауи технологиялар арқылы қашықтықтан оқымақ. Айта кетейік, Филиппинде аты жаман дертті 22 мың адам жұқтырған. Олардың 1 мыңы көз жұмыпты. Иранда қуатты жер сілкінісі болды. 5.7 магнитудалы жер асты дүмпуі елдің оңтүстігінде тіркеліп отыр. Оның ұшағы Шираз қаласынан оңтүстік шығысқа қарай 216 шақырым жерде орналасқан. Әзірге апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Европадағы Андора елінде жаз кезінде қар жауды. Ол әлемдегі ең кішкентай мемлекеттер қатарына жатады. Жерорта теңізіне жақын орналасқан, сондықтан оның климаты қалыпты саналады. Әдетте жаз кезінде күн райы плюс 22 градусқа жететін. Алайда тосыннан қар жауып отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Парасатты болы сыбайлас жемқорлық фактілері туралы 14-24-ке хабарла. Осындай атаумен Жетісуді адалдық алаңы жобалық кеңсе қызметкерлері бірыңғай облыстық акция ұйымдастырды. Еріктілер көмегімен қызметтік қоғамдық көліктермен орындарда 14-24 сенім телефоны жазылған жапсырмалар ілінді. Ақпараттық парақшалар таратылып, халыққа түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Сенім телефонына кез келген абонент нөмірінен хабарласу тегін. Тек сыбайлас жемқорлық факті мәселесі бойынша ғана емес, басқа тақырыптардағы сұрақтармен қоңырау шалуға болады. Егер сыбайлас жемқорлық фактісі жайлы ақпарат білетін болсаңыз, осы нөмірге хабарласу керек, дейді мамандар. Қылмыстығыз расталатын болса, айыптау үкімі шығарылған кейін пара сомасының 10% хабарлаған адамға беріледі. Ең жоғарғы сыйақы 10 миллион 600 мың теңге. Денсаулық саласына да, білім саласына қатысты да, бұл жерде тек қана жемқорлық фактілер емес, әртүрлі құқық бұзушылықтарға қатысты мәселемен кісілер хабарласып жатыр. Өздерінің жеке басының мәселелері бойынша кеңес алып жатқан азаматтар да бар. Түскен өтініштің бағыты бойынша жұмыстар жүргізіп, өтініш иесіне және де ол өтініш иесі жаңағындай жасырын түрде қалғысы келіп жатқан азаматтар бар. Ондай кездерде біз мынау әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып, тиісті мекеменің басшысын, тиісті бір бағыт болатын, сол бағытта басқарып отырған азаматтар шақырып, сұхбатқа шақырып, сол айтқан мәселесі бойынша толықтай түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Көгалдағы хоккейден ел құрамасының денін Алматы облысының спортшылары жасақтайды. Жерлестеріміз тамыз айында Ресей ашық чемпионатына қатыспақ. Мақсат – жеңімпаз атану. Сонымен қатар ел біріншілігінде үздік шығуда жоспарда. Жетісулық спортшылар Талдықорғандағы Көгалдағы хоккей стадионында күніне 2 рет дайындалады. Карантин ережесін сақтай отырып, шеберліктерін шыңдап жатыр. Індет сейлер болса, Ресей ашық біріншілігіне қатысып, тәжірибесін жетілдіруді жоспарлап отыр. Сонымен қатар күз айларында өтетін Қазақстан чемпионатында да топ жаруды басты мақсат қалған. Негізгі дайындық көбісіне индор хоккейге назар аударамыз, өйткені әлем чемпионаты және іріктеудің өзінде оңай соққан жоқ. Әлем чемпионатында осал болмау үшін осы әлем чемпионатына нық дайындалып баруымызға міндеттіміз. Дайындығымыз жақсы өтіп отыр. Өсе-өсе келе әр өзінің нәтижесіне жетеміз деген ойдамыз. Қазақстан ұлттық әйелдер және ерлер құрамасы былтыр индор хоккейден Таиландтағы лицензиялық турнирде жүлдегер атанды. Әлем біріншілігіне жолдама алды. Халықаралық дода келер жылы Бельгияда ұйымдастырылмақ. Жерлестеріміздің басты мақсаты үздік үштіктен көріну. Бұл жоспарды орындауға мүмкіндігіміз жетеді, дейді спортшылар. Мен 6 жылдан бері Көгалдағы хоккеймен айналысам. Қазір жасым 21-де. Спорт шебері атандым. Күніне 2 уақыт жаттығып жатырмыз. Таңертен ет қыздырып жалпы дене дайындығын күшейтеміз. Кешке техникалық шеберлігімізді шыңдап, тактикалық ойын жүйесін арттыруға жұмыс істейміз.
Азыр спортшылардың дайындығы деңгей 50%-ға жеткен. Тамыз айына дейін нағыз бабына келеді, дейді бапкерлер. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сәлден соң қайтаға ұжамыз.